Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен арайлым. Бүгін мен сіздерге кешкі асқа арналған макарондардың рецептісін сұнғым келеді. Макарондар өте дәмді, керемет болып шығады. Біз бұл макарондарға ірімшік қосатын боламыз. Бізге негізгі керекті ингредиенттер, әрине ол тартылған ет, яғни фарш. Бізге шамамен 400 немесе 500 граммдай қажет болады. Көкөністерден бізге қажет болатын ингредиенттер ол әрине пияз, сәбіз, сонымен қатар менде бұрыштың тек тәтті бұрыштың жасыл түрі ғана бар, ал негізі сіздер қызыл түрінде қоса берсеңіздер болады. Сонымен қатар ірімшік. Дәміне қарай тоз, бұрыш қажет болады. Ең алдымен қызып тұрған табаға сұйық майымызды құямыз. Сұйық май бізге шамамен 2 немесе 3 ас қасықтай қажет болады. Енді оның үстіне тартылған етімізді саламыз. Тартылған етімізді жақсылап араластырып, түсі өзгергенше пісіреміз. Орташа отта, міне біздің тартылған етіміз дәл осылай өзгереді. Оның үстіне майдалап туралған біз пиязымызды саламыз. Пиязды мен дәл осылай майдалап көбек қылып турадым. Тартылған еттен кейін салған дұрыс, пиязды сол кезде пиязды шырыны шығып, тартылған етімізге сінеді. Дәміне қарай тоз саламыз. Қара бұрыш салсаңыздар болады. Және жақсылап араластырамыз. Шамамен 10 минуттай бетін жабық крышкада араластыратын боламыз. Енді сәбізімізді қосатын боламыз. Сәбізді де мен майдалап, осылай 4 бұрышты қылып турадым. Оны осы тартылған етіміздің үстіне саламыз. Тағы да жақсылап араластырып, 5 минуттай пісіреміз. 5 минут өткеннен кейін тартылған еттің үстіне мен томат пастасын қосамын, аз ғана мөлшерде, яғни дәм беру үшін. Тағы да жақсылап араластыратын боламыз. Бес минуттай қуыратын боламыз. Енді оның үстіне кішкене мөлшерде ғана біздің кипяток құятын боламыз, көп құймаймыз. 7-ін жауып, шамамен 10 немесе 15 минуттай қуырамыз. Енді біздің туралған тәтті бұрышымызды салатын боламыз. Тәтті бұрышты мен дәл осылай майдалап турадым. Жақсылап араластыратын боламыз. Бетін жауып, шамамен 10 минуттай қуырамыз. Не 10 минуттай өтті, енді осының үстіне біздің қайнап тұрған кипятогымызды құямыз. Кипятокты құйған кезде аз ғана мөлшерде құйыңыздар, өткені макаронды салған кезде макаронның бетін жауып тұру керек. Дәл осы жерде сіздер дәміне қарай тұз бұрышын тексеріп алсаңыздар болады. Егер тұзы аз болса, тағы да оның үстіне қосуларыңызға болады. Енді макарондарымыз салатын боламыз. Сол біздің макарондарымыздың бетін жауып тұру керек. Сол кезде біздің макарондар жақсы пісетін болады. Жақсылап араластыратын боламыз. Және макарондарымыздың піскенін күтетін боламыз. Макарондарымыз піскеннен кейін оның үстіне ірімшікті осылай тверкадан өткізіп, үкіштен өткізіп, яғни бетіне себетін боламыз. Егер сіздер ас көкті жақсы көрмейтін болсаңыздар, онда бұл жерде оның қосудың қажеті жоқ. Ал егер жақсы көретін болсаңыздар, дәл осылай мен сияқты бетіне себулеріңізге болады. Өте дәмді, керемет дәм береді. Не достар, біздің кешкі асымыз дайын болды. Өте дәмді, керемет, және қарапайым ғана ингредиенттермен жасалынады. Көп қана ингредиент қажет емес. Дәл осы рецепті жасауға кеңес беремін бүгінгі кешкі асқа.
Бөлек ыдысқа саламын. Бөлек ыдысқа салған кезде де макаронның бетіне мен ірімшікті бөлек тағы да қосатын боламын. Аскөкті де дәл солай қосатын боламын. Міне достар, біздің макарондарымыз дайын болды. Егер видеоны дәл осы жерге дейін көрген болсаңыздар, міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар!